сәлеметсіздер ме оқушылар білім алаңына қош келдіңіздер 9 9шы сынып қазақ тілі мен әдебиеті пәні екінші тоқсан ші бөлім қазақстан республикасының тұңғыш президенті күні мейрамы сабақ тақырыбы тұңғыш президент оқушылар бүгінгі сабақта тыңдалатын мәтіндегі фразалар мен дәйек сөздерді талқылай отырып тақырып пен көтерілетін мәселені болжайсыздар мезгіл үстеулерін ауша жұмыстарда орынды қолданасыздар сіздер сабақта тақырыпты да тілдік бағдар бойынша берілген ұғымды да тапсырма орындау барысында түсініп аласыздар құрметті оқушылар бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар тыңдалым мәтінінен дәйек сөздер берілген берілген дәйек сөздердегі бос орындарға тиісті атауды қойып фразаларын талқылап тыңдалым мәтінінің тақырыбы мен көтеретін мәселесін болжаңыздар Дәйек сөз цитата мәтіннен сөзбе сөз алынған үзінді ал фраза ең ірі фонетикалық бөлік бір фраза екінші фразадан үзіліс арқылы ажыратылады кім ойластырған саясат пен оның көшбасшылық сипаты қазақстан экономикасын әлем бойынша экономикасы ең тез дамыған елдердің дәрежесіне жеткізді кімнің жеке үлесі және халықтың қуатты қолдауының арқасында әлемдік қауымдастықта қазақстандық даму моделі кеңінен таралды кім мәңгілік ел идеясын ел дамуының негізгі бағдары етіп бекітті дескриптор көп орнына тиісті атауды қойып жазасыздар сөз арқылы тыңдалым мәтінінің тақырыбын анықтайсыздар әр сөйлемдегі негізгі фразаны анықтайсыздар негізгі фразаларды талқылау арқылы тыңдалым мәтінінің көтеретін мәселесін болжайсыздар ойланыңыздар оқушылар орындаңыздар бірінші <fix> <fix> тапсырманың орындалу үлгісімен салыстырыңыздар бірінші сөйлемдегі көп нүктенің орнына нұрсұлтан әбішұлы назарбаев себебі тәуелсіздік алған қазақстанның көшбасшысы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев болды екінші сөйлемдегі көп нүктенің орнына тұңғыш президент қазақстандық даму моделін жасауда өз көрегендігін танытты үшінші сөйлемде елбасы елбасы ретінде мәңгілік ел ұлттық идеясын жүзеге асыру жолын көрсетті ендеше осы дәйек да сөздер арқылы тыңдалы мәтінінің тақырыбын болжайық тақырып елбасы екендігі осы да ек сөздер арқылы белгілі болып тұр ендігі кезекте негізгі фразаларды бөліп алып мәтінде көтерілетін мәселені болжау керек еді негізгі фразалар бірінші сөйлемде экономикасы ең тез дамыған елдердің дәрежесіне жеткізді екінші сөйлемде қазақстандық даму моделі үшінші сөйлемде мәңгілік ел идеясы көтерілетін мәселе бұл фразалардың бәрі мәтінде көтерілетін мәселе елбасының еліне сіңірген еңбегі екендігін айқындап тұр тақырып пен көтерілетін мәселені болжадық оқушылар жазбаны тамашалап тыңдалым мәтінімен таныс болыңыздар біздің болжамымызға сай келе ме мән беріңіздер Елі мен етене елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев 1991 жылдың, 1-ші жыл бірінші ында бірінші ші бүкіл сайлауда сайланған қазақстанның тұңғыш президенті және елбасы елбасы ойластырған саясат пен оның көшбасшылық сипаты қазақстан экономикасын әлем бойынша экономикасы ең тез дамыған елдердің дәрежесіне жеткізді тұңғыш президенттің жеке үлесі және халықтың қуатты қолдауының арқасында әлемдік қауымдастықта қазақстандық даму моделі кеңінен таралды бұл модель терең ойластырылған бағыт бойынша біртіндеп және сенімді дамуға негізделеді біз әлемнің барлық мемлекеттерімен жақсы қарым қатынас орнаттық және көп ұлтты қазақстанда бейбітшілікті сақтадық еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымына төрағалық ету қысқы Азияда ойындарын өткізу индустриалды инновациялық бағдарламаларды жүзеге асыру астананы салу экономиканы көтеру экспо 2017 мың он халықаралық көрмесін сәтті өткізу халықаралық аренада елдің мүлтіксіз беделі мұның бәрі қазақстанның тұңғыш президентінің басқаруымен жүзеге асырылды және оның атымен байланысты нұрсұлтан әбішұлы назарбаев мәңгілік ел идеясын ел дамуының негізгі бағдары етіп айқын бағыт көрсетті көшбасшымыз бастаған сара жолда тарихымызды ұмытпай бүгінгі күнді бағалап болашақты бағамдап Мәңгілі келге, айналарымыз сөзсіз тыңдалым марқылы бүгінгі тақырыпты та түсініп алдық келесі кезекте тілдік бағдар бойынша тапсырма орындаймыз ол үшін мен үстеуді еске түсіріп алайық үстеу орыс тілінде наречие үстеу іс үс қимылдың әртүрлі сындық бейнелік мезгілдік мекендік шарттық белгілері мен мөлшерлік күй жайларын сындық мағынадағы сөздердің белгісін білдіретін сөз табы оқушылар екінші тапсырманы орындайық берілген сөйлемдегі қарамен жазылған үстеулер түрін анықтай отырып ауша сөйлемдер құрастыруда қолданыңыздар елбасы кеше алматы қаласындағы резиденциясында кездесу өткізді тәуелсіздік ғасырлар бойы ата баба армандаған бейігіміз. елбасы жолы көрмесі ертеңге дайын болуы керек дескриптор сөйлемдерден іс білдіретін сөздерді табасыздар қарамен жазылған сөздерге сұрақ қоясыздар қарамен жазылған сөздер іс қандай белгісін білдіріп тұрғандығын анықтайсыздар әр үстеуге елбасы туралы ауша сөйлем құрастырасыздар тапсырманы аяқтасаңыздар дұрыс нұсқасымен танысыңыздар ең алдымен сөйлемдерден іс білдіретін сөздерді тауып алу керек еді. өткізді армандаған дайын болу қарамен жазылған сөздерге сұрақ қоямыз қашан кездесу өткізді қашаннан армандаған қашан дайын болуы керек қарамен жазылған сөздер іс қимылдың қандай белгісін білдіріп тұр іс қимылдың мезгілін уақытын мерзімін білдіреді қарамен берілгендер мезгіл үстеулері екінші тапсырманың орындалуы бойынша мезгіл үстеуінің анықтамасын шығарып көрейік мезгіл үстеуі қашан қашаннан деген сұрақтарға жауап беріп қимылдың іс әрекеттің мезгілін уақытын мерзімін білдіреді ендеше біз тапсырма орындау арқылы өзіміз шығарған анықтама кітаптағы анықтамамен сәйкес пе тексерейік оқушылар мезгіл үстеуі қашан қашаннан деген сұраққа жауап беріп қимылдың іс әрекеттің мезгілін мерзімін уақытын білдіреді мысалы таңертеңнен жазғы тұрым ала жаздай сай келе екен бұл анықтаманы тапсырма орындау барысында тұжырымдадық бұл жақсы түсінуге мүмкіндік берді деп ойлаймын екінші тапсырманың жалғасын орындайық қарамен берілген мезгіл үстеулерін қолданып елбасы туралы сөйлемдер құрастыру керек еді мен тек үлгісін ұсынайын әр қайсыңыз өз беттеріңізше ауызша сөйлемдер құрастырып көріңіздер елбасы кеше түркістан қаласына келді ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздікке жеткен кезде тұңғыш президентімізді сайладық ертеңге дейін ғаламтордан елбасы туралы ақпараттарды оқып мәтін дайындаңыздар оқушылар бұл сөйлемдер менің нұсқам мезгіл үстеуін жақсы түсіну үшін сіздер де ауызша сөйлемдер құрастырып жаттығыңыздар келесі сабақтарда мезгіл үстеуінің тұлғасына құрамына қарай түрлерін түсінетін боласыздар бүгінгі сабақта дәйек сөздер мен фразаларды талқылау арқылы тыңдалым мәтінінің тақырыбы мен көтеретін мәселесін болжап елбасы туралы мәтінді тыңдадыңыздар өздеріңіз талдау жасау арқылы мезгіл үстеуін түсініп ауызша жұмыстарда орынды қолдануды үйрендіңіздер білімдеріңізді жетілдіру мақсатында өзіндік жұмыс үшін ұсыныс ғаламтордағы ақпарат көздерінен елбасы туралы жазбаларды оқып құрамында мезгіл үстеу бар сөйлемдер тауып жазыңыздар Бені сабақты дайындауға пайдаланылған ресурстарды ұсына отырып сабақты аяқтаймыз назарларыңызға рахмет оқушылар